Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы акварель бояумен жұмыс жасаудың техникасы, бояуларды араластыру арқылы жаңа түстер табу. Абай Құнанбайұлының айтып кеткен сөзіне байланысты, көкіректегі сәулесі жоқтың көңілде сенімі жоқ, өнерсіз өмірден тез суынар деген сөзін бүгінгі сабақтың негізгі ойы ретінде алып отырмын. Бала ес білгеннен бастап, мектеп жасына дейінгі балаларға байланысты болғандықтан, бала ес білгеннен бастап, жарық, түрлі түсті, заттарға көптеп әуес болады екен. Осы кезде балаларға ертегілер оқып, көптеген әндер тыңдатып, суреттер салғыса баланың эстетикалық тәрбиесіне өте көптеген өзіміздің тәрбиемізді қоса алады екенбіз. Осыған байланысты эстетикалық тәрбие алған балалар жарқын, әсем, атаулының бәріне жайғаны ұмтылып қана қоймай, сұлулық жан дүниесімен қабылдайтын болады екен. Бейнелеу өнері сабағында әртүрлі құрал жабдықтарсыз біз жұмыс жасауымыз мүмкін емес екен. Солардың бірі қарындаш. Біздің осы күнделікті өмірде қолданып жүрген қарындаштарымыз 17-ші ғасырда француз оқымыстысы Контенің ойлап тапқан қарындаштары екен. Сонымен қатар, кезінде Италия суретшілері сурет салуға арнаулы графикалық қарындаштар пайдаланған екен. Ол жай қарындаштардан жуан, қағаз бетінен өте жұмсақ болып түседі екен. Сурет салуға арналған жай қарындаштар қатты және жұмсақ болып екеге бөлінеді. Оны ағылшын және орыс әріптерімен де белгілеуге болады екен. Мысалға айтып кететін болсақ, Т әрпімен белгіленген қарындаштар, яғни H ағылшын әрпімен белгіленгенде қатты, МВ жұмсақ деген мағынаны білдіреді екен. Сурет салуға қатты, жұмсақ және орташа, яғни қатты, жұмсақ қарындаштар пайдаланады екен. Акварель енді осы бүгінгі тақырыпқа байланысты біз ұзағырақ осы акварель бояуына тоқталайық. Акварель грекше аква, яғни су деген мағынаны білдіреді. Құрамында суға еритін желім қоспасы бар түрлі түсті бояу түрі. Акварель бояуымен көптеген белгілі біздің суретшілеріміз де көптеген жұмыс түрлерін орындаған. Атап кететін болсақ, Репин, Әбілхан Қастеев, сол секілді Әжиева, Ғалымбаева, Шевченко секілді кескіндемешілердің шебер суреттері бар. Акварель бояуы қағаз бетіне мөлдір түседі, әрі әдемі өң береді. Бұл бояу сапасының құндылығын көрсетеді. Акварель бояуы бірнеше заттардың құрамынан тұрады. Ол бал, қант және глицерин. Осыған байланысты акварель бояуымен мектеп жасына дейінгі балаларға жұмыс істеу өте ыңғайлы болады және де ешқандай қауіпсіздік тудырмайды. 16-17 ғасырда акварель бояуын суретшілер өсімдік тамырларынан жасаған. Ерте жапон суретшілері күлге желім қосу арқылы туш бояуын жасаған болса, акварель бояуын осы өзіндік талшықтарынан жасаған екен. Акварель бояуымен дымқыл қағазда өте тез жұмыс жасауға болады. Және де құрғата отырып, көп ұзақ мерзімді жұмыс істеуге де болады. Бояуды әрқашан құрғақ, салқын жерде сақтаған абзал. Міне, Әбілхан Қастеевтің акварель бояуымен салған пейзажы және де мына жерде Репиннің натюрморты акварель бояуларымен салынған. Енді осы кескіндеме жанрында, яғни сурет салуда көптеген бояулар түрлері қолданылады. Осы бояулардың түрлерінің барлығы әдемілік, бояулар, бояу сөздері көбінде бір мағынаны қолданылады. Ол осы табиғаттың әдемілігін беретін түстер реңкін құрайды екен. Дәлдің анықтамалық сөздігінде бояу, безендіру, әдемілік беру, көруге жағымды ету деп жазылған анықтамасы бар екен. Түсті қабылдау табиғаттан адамға берілетін ең ғажап сапалардың бірі. Адам көзі 200-ден аса түстің белгілерін ажырата алады. Кескіндемеде түс пен қалып әрқашан байланысты
бірлікте болу керек. Кез келген заттың өзіне тән түсі болады. Мысалы, айтап кететін болсақ, жеміс-жидектерді алатын болсақ, піскен лимон сары түсті болады, құлпынай қызыл түсті болады, алма жасыл, сары, қызыл түстер бояуларға бөлінеді екен. Түстер туралы ғылымды түстану, яғни цветоведение деп атайды. Түстану түс туралы ғылым жүйесінің негізі болып келеді. Мына жерде түстер шеңбері сіздердің көз алдарыңызда тұр. Осы түстер шеңберінде, түстік шеңбердің егер де нақтылап қарайтын болса, дәл ортасында бізде үш түс бар. Қызыл, сары, көк. Яғни бұл негізгі түстер. Жалпы да осы біздің қоршаған дүниенің барлығы осы үш негізгі түстің негізінде құралады екен. Ал шетіндегі мен қызыл мен сарының қосындысынан тоқ сары түс, қызыл мен көктің түстің қосындысынан күлгін түс, және де сары мен көктің қосындысынан жасыл түстің пайда болатыны көрсетілген. Ал шеңбердің шет-шеті осы пайда болған түстердің реңктері екен. Соған байланысты осы түстану, түстер шеңбері бізге түстерді біліп қарауға өте ыңғайлы. Және де түстер екі түске бөлінеді. Ахроматикалық және хроматикалық болып. Ахроматикалық түстер дегеніміз, яғни олар түссіз түстер деп аталады екен. Бұндай түстерге ақ пен және қара түстер жатады екен. Ақ түстің реңдері және қара түстің реңдері, яғни сұр, ашық сұр, қою сұр, қара болып бөлінеді екен. Екінші ол хроматикалық түстер. Хроматикалық түстерге, яғни осы түсі бар негізгі және қосымша бейтарап түстердің барлығы жатады екен. Сары, көк, қызыл, тоқ сары, жасыл, күлгін түстердің барлығы осы хроматикалық түстерге жатады. Жасыл түс жылы. Және де түстер тағы да екіге бөлінеді екен, ол жылы және суық болып. Жылы түстерге өздеріңіз байқап отырғандай, жылы түстерге көбінде жаз, күз мезгілінің түстер реңктері жатады екен. Яғни сары, қызыл, қызғылт, тоқсары түстердің барлығы жылы түстерге жатады екен. Тағы да бір айта кететін күн түскендегі түрленетін түстердің барлығы жылы түстерге екен. Ал суық түс дегеніміз, ол көк, көгілдір, күлгін түстердің реңктері осы суық түстерге жатады екен. Ал жасыл түс. Жасыл түсте неге сұрақ қойылып тұр? Өйткені бұл бейтарап түс. Қазір зертханалық жұмыс кезінде осыны кеңінен тарқатып айтылып кетеді. Жасыл түс неге бейтарап түс екені? Бізде стажерлік жұмыстың аты негізгі түстерді араластыра отырып, қосымша түстерді алу. Біздің стажерлік жұмыстың мақсаты осы жаңағы айтып кеткен негізгі үш түс сары, қызыл және көк түстерден қосымша түстерді алу. Ол үшін мен қазір көк түс пен қызыл түсті бос ыдысқа құйып көрейін. Ең бірінші мен қызыл түстен құяйын, және де көк түстен құяйын. Көріп отырғандай, бізде күлгін түс шықты. Бұл біздің бірінші қосымша түсіміз. Және де қазір мына жерде сары түс пен көк түсті құйып көрейін. Бізде қандай түс шықты? Жасыл түс шықты. Және де енді бізде қызыл түс пен сары түсті құйып көрейік. Бізде қандай түс шықты? Тоқ сары түс шықты. Міне, негізгі үш түстен біз қосымша түстерді алып отырмыз. Ал енді жәнегі жасыл түске тоқталайық. Жасыл түс бізде жылы түске де, суық түске де жатпады. Бұны мен және айтып кеткенде бейтарап түс деп айттым. Неге екен? Қазір оны дәлелдеп көрейік. Егер де жасылға неғұрлым жылы сары, жылы түстен көбірек құйса,
ол сол құрылым жылы түске айланады екен. Көріп тұрсыз ба, жылы түске айланды. Ал егер де осы жасыл түске не құрылым суық көк түсті құятын болса, ол жасылымыз суық түске айланды. Міне, көріп отырған дайымыздай, осындай эксперимент арқылы біз түстерді, негізгі түстерден қосымша түстерді алуға болатындығын көрсете аламыз. Және де іс тәжірибелік жұмысымызды көрдіңіздер. Негізгі түстерді араластыра отырып, қосымша түстерді алдық. Ал енді қазіргі келесі дәстүрден тыс монотипия, яғни бастыру әдісін көрсетуге рұқсат етіңіздер. Бүгінгі біздің практикалық сабағымызда дәстүрден тыс әдісті монотипия, яғни бастыру әдісін акварель бояуларымен орындайтын боламыз. Ол үшін бізге акварель бояуы керек, қылқаламдар керек, біздің су құятын құтымыз керек, палитрамыз керек, және де ең бастысы бізге қағаздар керек. Акварель бояумен жұмыс істеуге арналған қағаздар. Не қағаз парағымыз бар, жазықтығымыз сурет салуға. Енді монотипия әдісі ол бастыру арқылы сурет салуды, салудың негізгі жолдарын көрсетіп беремін. Ол үшін мен осы палитрамды екіге бүктеймін. Екі бірдей бөлікке бүктеймін. Жақсылап бүктелген жерін қолыммен ұстап, саусақтарымен жақсылап бүктеп аламын. Енді менің қағазым екіге бүктелді. Ары қарата, мен бүгін сіздермен бірге көбелектің суретін салғым келеді. Ол үшін, және де айтып кеттік қой, акварель бояумен жұмыс істеу техникасында осы акварель бояуын жақпас бұрын жазықтықты, яғни қағазды жақсылап сулап алған жақсы жөн болады. Мен қазір осы жазықтықты жай сумен дымқылдап аламын. Сол кезде менің акварель бояуым жақсы түсетін болады. Суды аямаңыздар, жақсылап сулап аламыз. Ол үшін және де маған қылқалам қажет болады. Ол үшін мен осындай жалпақ басы бар қылқаламды қолданып отырмын. Енді мен көбелекті салатын болғандықтан мен орным көбелектің нобайына келтіріп сулап алдым. Ары қарата мен қылқаламды алып, акварель бояумен жұмыс істей бастаймын. Көбелектің шеттерін қызыл түспен салғанды жөн көріп тұрмын. Тағы да рет бастырып жүрсек болады. Біздің қызыл түс және айтып кеткендей ол негізгі түстердің бірі болып келеді. Арғаната келесі көбелектің денесі. Көбелектің денесі сарғыш қоңыр түспен салуды жөн көрдім. Байқап отырсаңыздар, мен қағаздың бірақ жақ осы боялған жағымен ғана жұмыс істеп отырғанымды. Бұл осы монотипия әдісінің бір ерекшелігі. Менің көбелегім жартысын ғана салып отырмын. Көбелектің жартысы ғана қазір суретке салынып жатыр. Жұмысты тезірек істеген жөн болады. Енді арғанда сіздер білесіздер, көбелек түрлі түсті болады. Сондықтан да мен көбелегімді әр түрлі түсті бояулармен күн көріп әшекелеуіме болады. Мысал үшін жасыл түстерді пайдалануыма болады. Сары түстерді пайдалануыма болады. Сонда яқта көк түстерді де пайдалануыма болады. Қызылмен тағы да бір басып өтейін. Қағазымыз құрғап қалмас үшін біз суды көріп.
көбірек қолданамыз. Ал енді мен екінші бетін жабамын. Жақсылап қолмен бастырамын. Енді мен кішкентай ғана көбелегіміздің мұртшаларын салып қоямын. Осымен бүгінгі дәстүрден тыс әдіс акварель бояумен жұмыс істелінді. Бұл монотипиация, яғни бастыру әдісімен көбелектің суретін салдық. Сонымен біз дәстүрден тыс монотипия, яғни бастыру әдісін салып көрдік сіздермен. Бұл әдістерді мектеп жасына дейінгі балаларға және де бастауыш сынып балаларына сурет салуды қолданған өте ыңғайлы. Ал енді бүгінгі тақырыбымызды қорытындысы ретінде сіздерге осы түс тану тақырыбын және де сурет салуға арналған бояулар тақырыбын арғарата тереңдеп оқытуға кеңес беремін. Сол үшін бізде Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінде қазіргі қашықтықтан оқу білім беру жүйесінде канвас жүйесі бар. Осы лекция сол канвас жүйесінде салынған және де барлық видео сабақтарды сол жерде жүктелінген. Енді қорыта келе үй тапсырмасын берейін. Суық және жылы түстерді қолдана отырып шығармашылық жұмыс орындау. Яғни бұл практикалық тапсырма. Бұнда симметрия әдісін сақтай отырып көбелекті бейнелеу, бір көбелекті суық түстермен бояу және де екінші көбелекті жылы түстермен бояу сіздерге үй тапсырмасы ретінде берілген. Және де канвас жүйесінде осы тақырыптың соңына таман тест сұрақтары да берілген. Соның барлығын орындап, менің жеке почтама салып жіберулеріңізге сұраймын. Бүгінгі сабақ берген бейнелеу өнер пәнінің мұғалімі Құсайынова Асем Мейрамханова.